Кеше төртіншісі қашып кетті ғой, соны маған айтады, сен тауып бер Мінекей, дейді. қазақтың балдары, қараңдар, мынау деген, мінекей, біздің елімізде жүріп маған айтады: «Өзбекше сөйле маған», – дейді, «Өзбекше сөйле», – дейді маған. Мен неге өз елімде жүріп, мен бұған өзбекше сөйлеуім керекпін? «Менің анаңды сігейін» деп, менің анамды боқтап жатыр. Менің елімде жүріп, менің нанымды жеп, жеп, менің суымды ішіп. Мынаның қараңдар түрлерін. Полицияға келіп тұр, бір қолында бутылка пивосы бар. Сонда закон қайда? Бұл мынаны неге бізді басынады? Қаңғып келген адамдар неге бізді басынады, айтыңдаршы, а? Менің жұмысыма келіп, тышып, сиіп кеткен. Мінекей, мына бала Өзбекстан ба, тәжік па, мен білмеймін кім екенін. Мен нацияға тиісіп жатқан жоқпын, но менің елімде жүрсе, тыныш көттерін қысып жүрсін. Келеді, нанымызды жейді, тыныш жүрсін. Мінекей, мынаның түрін қараңдар, отыр, наглый морда. Кешеден бері мас, әлі мас. Ол сонда деген түнімен ішкен ғой тағы да, оңбаған.